Сәлеметсіздеріме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы екі санның проценттік қатынасы. Бүгінгі сабақта сіздер сандардың қатынасы ұғымын білесіздер. Екі санның қатынасын оқуды және жазуды үйренесіздер. Сонымен қатар берілген қатынаста бөлу екі санның проценттік қатынасын табуды меңгересіздер. Жаңа ұғымдармен таныспас бұрын алдымен қайталап алайық. Қатынас дегеніміз не? Сіздер білесіздер, қатынас дегеніміз екі санның бөліндісі. Ал енді берілген өрнектердің ішінен қатынастарды тауып көрейік. Тауып үлгерсеңіздер, экрандағы жауабымен тексеріп көріңіздер. Сонымен берілген өрнектердің ішіндегі 1-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші және 7-ші өрнектер қатынас болады екен. Себебі олар бөлінді түрінде жазылған. Ал енді мынадай тапсырма. Сыныпта барлығы 30 оқушы. Оның 6-ы қыз бала, 24-і ұл бала. Сонымен келесі сұрақтарға жауап беріп көріңізші. Бірінші сұрақ. Ұл балалардың саны қыз балалардың санынан неше есе көп? Әрине, біз бұл жерде осы сұраққа жауап беру үшін ұл балалардың санын қыз балалардың санына бөлеміз. Демек, 24 бөлінген 6, 4-ке тең, ендеше ұл балалардың саны қыз балалардың санынан 4 есе көп екен. Келесі сұрақ, қыз балалардың саны ұл балалар санының қандай бөлігін құрайды? Бұл жерде керісінше біз 6-ны 24-ке бөлеміз. Ол тең болады 4-тен 1-ге, демек қыз балалардың саны ұл балалардың санының 4-тен 1 бөлігін құрайды. Үшінші сұрақ, қыз балалардың саны барлық оқушылар санының қандай бөлігін құрайды? Ол үшін біз қыз балалар санын барлық оқушылар санына бөлеміз. Ол 5-тен 1-ге тең, демек қыз балалардың саны барлық оқушылардың 5-тен 1 бөлігін құрайды екен. Және де соңғы сұрақ, ұл балалардың саны барлық оқушылар санының қандай бөлігін құрайды? Бұл жерде біз ұл балалар санын оқушылар санына бөлеміз, ол бізде 5-тен 4 бөлшегіне тең, демек ұл балалар барлық оқушылардың 5-тен 4 бөлігін құрайды. Ал енді екі санның проценттік қатынасы деген не? Бірінші сан, екінші санның неше процентін құрайтынын табу, ол екі санның проценттік қатынасын табу деп аталады. Анықтамасына келетін болсақ, Б санының А санына проценттік қатынасын табу үшін, біз Б бөлінген А қатынасының мәнін тауып, оны процентпен өрнектеуіміз керек. Яғни, процент, ол тең болады, Б бөлінген А көбейтілген 100%. Мысал қарастырайық. 15 саны 20 санының неше процентін құрайды? Ол үшін 15-тің 20 санына қатынасын табамыз. Яғни 15 бөлінген 20 және оны 100%-ке көбейтеміз. Сонда біз бөлшектегі 100 бен 20-ны қысқартып, яғни 15 көбейтілген 5% тең болады 75%-ке. Демек 15 саны 20 санының 75%-ін құрайды екен. Ал енді ерітінді концентрациясы деген не екенін қарастырайық. Процентке байланыс есептер шығарғанда біз көбінесе концентрация ұғымымен жиі кездесеміз. Сол үшін мынандай мысал қарастырайық. Мысалы, ыдысқа 240 грамм су құйып, оған 10 грамм тұз қосып, ерітті. Пайда болған ерітіндідегі тұздың концентрациясы неше процент? Концентрацияны табу үшін біз еріген заттың массасын ерітіндінің массасына бөліп, оны 100%-ке көбейтуіміз керек. Мысал бойынша бізге су берілген, оған тұз қосып ертілген және тұзды су ерітіндісі пайда болады. Сонда бұл тапсырманы орындау үшін, яғни біз алдымен ертіндінің массасын тауып алуымыз керек. Судың массасы 240 грамм, оған тұз қосамыз 10 грамм, сонда ертінді бізде 250 грамм болады. Ал формула бойынша концентрацияны есептеу үшін біз еріген заттың массасын, яғни тұздың массасын 10 граммды бөлеміз ерітіндінің массасына 250 граммға. Сонда 10 бөлінген 250 көбейтілген 100%. Есептеулерді орындай келе біз 4% шығатынын көреміз. Демек, бұл мысалдың жауабы, яғни тұздың концентрациясы 4% екен. Біз осымен проценттік қатынас деген не екенін түсіндік, енді осыған байланысты тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырма, сандардың проценттік қатынасын табайық.
Бірінші, 12-нің 48-ге проценті қатынасы қанша болады? Ол үшін біз 12-нің 48-ге қатынасын, яғни 12 бөлінген 48 көбейтілген 100%. Осы жерде біз қысқартып, көбейтіп, жауабын 25% екенін көреміз. Демек, 12-нің 48-ге проценті қатынасы 25%-ке тең. Дәл осылай, екінші мысалда да 15-тің 25-ке қатынасын тауып, оны 100%-ке көбейтеміз. Жауабы 60%. Үшінші мысал, 19-дің 38-ге проценттік қатынасын табу үшін 19 бөлінген 38 көбейтілген 100%. Сәйкес есептеулерді орында біз бұл жерде жауабын 50% екенін көреміз. Және де соңғы төртінші мысал, 8-дің 3,2 проценттік қатынасын табуымыз керек. Бұл жерде де біз 8-ді 3,2-ге бөліп 100%-ке көбейтеміз. Сонда бізде жауабы 250%-ке тең болады екен. Келесі тапсырма. Фарфор дайындау үшін ақ саз, құм және гипсті 25-тің 2-ге және оның 1-ге қатынасында араластырады. 112 кг қоспа дайындау үшін әрзаттың салмағы қанша болу керек? Яғни біз білеміз, фарфор ол 3 заттың қоспасынан тұрады. Ақ саз, құм және гипс. Қатынастан көріп тұрғанымыздай, ақ саз фарфордың 25 бөлігін құрайды, құм 2 бөлігін құрайды, ал гипс 1 бөлігін құрайды. Демек, біз фарфордың жалпы бөліктердің санын табу үшін осы бөліктерді қосуымыз керек. Сонда 25 қосылған 2 қосылған 1 тең болады 28-ге. Бұл бізде фарфор қанша бөліктен тұратынын білдіреді. Енді біз фарфордың жалпы салмағын, яғни 112-ні бөлеміз 28-ге. Сонда ол 4-ке тең болады. Демек, әр бөліктің салмағы 4 килограмм. Енді біз қатынастың әрбір мүшесін осы 4-ке көбейте отырып, әр заттың салмағын табамыз. Сонда 25 көбейтілген 4 ол 100-ге тең, 2 көбейтілген 4 ол 8, және 1 көбейтілген 4 ол 4-ке тең. Демек, бізде 100 кг ақ саз, 8 кг құм және 4 кг гипс бізге 112 кг фарфор дайындау үшін қажет болады екен. Келесі тапсырма. Егілген 150 асбұршақ тұқымының 90-ы өсіп шықты. Асбұршақ тұқымының өнімділігі неше процент? Біз бұл есепті шығару үшін келесі формуланы қолданамыз. Яғни тұқым өнімділігін есептеу үшін өнген тұқым санын барлық себілген тұқым санына бөліп 100%-ке көбейтуіміз керек. Біздің есебімізде барлық себілген тұқым санының 90-ы өсіп шығып деген. Демек, біз 90-ды барлық тұқым саны 150-ге бөлеміз. Оны сосын 100%-ке көбейтеміз. Бұл жерде біз көбейтуді орындап, және де қысқартуды орындап, жауабы 60%-ке тең екенін байқаймыз. Ендеше, бұл есептің жауабы, яғни асбұршақ тұқымының өнімділігі 60%-ке тең. Келесі тапсырма. Құрамындағы мырышы 15% және 22% болатын екі қорытпа бар. Егер бірінші қорытпада 90 кг, ал екіншісінен 50 кг ертіп қосса, жаңа қорытпадағы мырыш концентрациясы неше процент болады екен? Бұл есепті шығару үшін біз алдымен әр қорытпадағы мырыштың салмағын табуымыз керек. Яғни бұл жерде санның процентін табу амалын орындаймыз. Демек, бізде бірінші қорытпаның салмағы 90 кг, ал ондағы мырыш концентрациясы 15%. Демек, біз 90-ды 0,15-ке көбейтіп, яғни бірінші қоспадағы мырыштың салмағы 13,15 екен табамыз. Дәл осындай амалды екінші қорытпашын орындап, яғни 50 көбейтілген 0,122 болады 11-ге. Бұл екінші қорытпадағы мырыштың салмағы. Енді бұл екі қорытпаны қосты, жаңа қорытпа пайда болды, яғни жаңа қорытпаның салмағы ол 90 қосылған 50 тең болады 140-ға. Сонымен біз жаңа қорытпаның концентрациясын табу үшін, яғни 24,5-ті бөлеміз 140-қа, көбейтеміз 100%-ке. Ары қарай есептеулерді орындап, жауабы 17,5 екенін көреміз. Ендеше, бұл есептің жауабы мырыш концентрациясы 17,5-ке тең. Сонымен, құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта жүздескенше, сау болыңыздар!
Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Аяз би ертегісі. Бүгінгі сабақта әдеби көркемдегіш құралдармен танысасыздар. Сонымен қатар әдеби көркемдегіш құралдарды пайдаланып, ертегідегі табиғат көрінісін, оқиға орнын, кейіпкер бейнесін сипаттап жазасыздар. Олай болса, оқушылар, мына суретке назар аударыңыздар. Суреттер ертегінің қай сюжетімен байланысты? Қалай ойлайсыздар? Иә, оқушылар, бұл хан бұйрығын орындап жүрген уәзірлер мен тау етегінде қой бағып жүрген жаманның кездесуі еді. Оқушылар, қалай ойлайсыздар? Жаман мен табиғаттың арасында қандай байланыс бар? Жаманның бейнесін табиғатты сипаттау арқылы аша аламыз ба? Олай болса, оқушылар, әдеби көркемдегіш құралдармен, соның ішінде эпитет, теңеу, метафорамен таныс болайық. Теңеу – заттың, нәрсенің, құбылыстың, белгісін, қасиетін, сапасын көрсететін көркемдік ұғым. Ол дай, дей, тай, тей жұрнақтары арқылы жасалады. Мысалы, ақ қудай, тастай. Ал эпитет – заттың не құбылыстың айрықша сипаты мен сапасын анықтап, ерекше көріктендіру үшін қолданылатын айқындаушы сөздер. Мәселен, алтын көз, асыл мұра. Ал метафора – суреттеліп отырған зат немесе құбылысты айқындай түсу үшін оларды ұқсас өзге затқа не құбылысқа бала байту. Метафораны ауыстыру деп те атайды. Мысалға, арыстанмын, жолбарыспын, және оны Мағжан Жұмабаевтың мына өлеңінен де байқауға болады. Арыстанмын, айбатыма кім шыдар, жолбарыспын, маған қарсы кім тұрар. Құрметті оқушылар, теңеу, эпитет, метафораны түсінгендеріңізді білу үшін мына тапсырманы бірге орындап көрейік. Төменде берілген сөздерді тиісті қоржынға салыңыздар, яғни эпитет, теңеу, метафора түрлеріне ажыратыңыздар. Тапсырма орындап болсақ, дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Тікенді шеңгел, аққу мойын, алтын аймақ сөздері эпитетке жатады екен. Тастай, иненің көзіндей, ағарып атқан таңдай сөздері теңеуге жатады. Себебі дай, дей, тай, тей жұрнақтары арқылы жасалып тұрғанын байқап тұрған шығарсыздар. Түсі суық, өмір сабағы, арыстаным сөздері метафораға жатады екен. Тапсырманы дұрыс орындады деген сенімдемін. Құрметті оқушылар, әдеби көркемдегіш құралдарды мысалдар арқылы түсінсек, ендігі тапсырмамызда ертегіден берілген үзінділерден әдеби көркемдегіш құралдарды тауып көріңіздер. Меңді сұлудың қайрақтай болып езілгенше, тәрелкедей болып уатылғанша, пышақтай болып басы кесілгенше сырайтпайтын кісі мына гауһартастай жарып мен алады дегені еді. Ол тастың Сүлейменнің жүзігіндей, Мұсаның асасындай, Дәуіттің қоржынындай қасиеті бар. Сен қазынадағы қызыл алтын едің, мен ақыл едім. Өзіме қарасам, 14-інде туған ай сияқтымын. Саған қарасам, суы біткен көлдей, қарамайы біткен шелектейсің. Осы үзінділерден эпитет, теңеу, метафораны тауып көріңіздер. Оқушылар, тапсырманы орындап болсақ, дұрыс жауаппен салыстырып көрейік.
үзінділерде қайрақтай, тәрелкедей, пышақтай, гауқартастай, Сүлейменнің жүзігіндей, Мұсаның асасындай, Дәуіттің қоржынындай, қызыл алтын, ақыл едім, туған ай сияқтымын, көлдей, шелектейсің деген сөздер кездескен. Ендеше осы сөздердің қай әдеби ұғымдарға жататынын ажыратайық. Үзіндіде мынадай сөздер кездескен болатын. Қайрақтай, тәрелкедей, туған ай сияқтымын, Сүлейменнің жүзігіндей, Мұсаның асасындай, Дәуіттің қоржынындай, көлдей, шелектей, гауқартастай сөздері теңеуге жатады. Ал қызыл алтын, ақыл едім сөздері метафораға жатады екен. Құрметті оқушылар, тапсырма орындау арқылы сіздер әдеби көркемдегіш құралдарды білдіңіздер деген сенімдемін. Олай болса, келесі тапсырманы орындауға көшейік. Оқушылар, мына тапсырмада көркемдегіш құралдарды пайдалана отырып, оқиға орнын, табиғат көрінісін, кейіпкер бейнесін сипаттап жазыңыздар. Тапсырманы орындап болсақ, дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Жаман байдың отынын жарып, суын тасып, малын бағып, үй бетін көрмейтін. Қас қарайғанда қалжырап, үйіне әрең жететін. Үңгірдей ғана лашық іші тастай суық, қара көлеңке сыз тартып тұратын. Өзбей от жағып, жылытып отыратын отыны да жоқ еді. Жастанып жатарға жастығы, жамыларға жылы көрпесі де жоқ. Басындағы тымағын жастанып, жыртық шапанын жамылып жата салатын. Жаман табиғат аясымен сырласып, өзінің құлазыған көңіліне жұбаныш табатын. Таудан ескен салқын самал, сылдыра баққан бұлақ, бұл тастынан күлімдеп шыққан күн, жаман көңіліне қуаныш ұялатып, бір сәт болсын жалғыздығын ұмыттыратын. Көкжиектен шыққан күннің нұры құлшылықпен өтіп жатқан жаманның келешектегі өміріне жарық нұрын шашатындай көрінетін. Оқушылар, өздеріңіз байқасаңыздар, табиғат көрінісі мен оқиға орнын сипаттауда біз теңеуді қолдандық. Олар үңгірдей және тастай. Енді осы мәтіннен оқиға орны мен табиғат көрінісін ажыратып көріңіздер. Тапсырманы орындап болсақ, бірге жауаптарымызды сәйкестендіріп көрейік. Оқиға орны. Жаман байдың отынын жарып, суын тасып, малын бағып, үй бетін көрмейтін. Қас қарайғанда қалжырап, үйіне әрең жететін. Үңгірдей ғана лашық іші тастай суық, қара көлеңке сыз тартып тұратын. Өзбей от шағып, жылтып отыратын отыны да жоқ еді. Жастанып жатарға жастығы, жамыларға жылы көрпесі де жоқ. Басындағы тымағын жастанып, жыртық шапанын жамыла жата салатын. Табиғат көрінісіне, жаман табиғат аясымен сырласып, өзінің құлазыған көңіліне жұбаныш табатын. Таудан ескен салқын самал, сылдыра баққан бұлақ, бұл тастынан күлімдеп шыққан күн жаман көңіліне қуаныш ұялатып, бір сәт болсын жалғыздығын ұмыттыратын. Көкжиектен шыққан күннің нұры құлшылықпен өтіп жатқан жаманның келешектегі өміріне жарық нұрын шашатындай көрінетін. Ендеше жауап үлгісімен салыстырайық. Оқиға орны мен табиғат көрінісін сипаттау арқылы кейіпкердің мынадай бейнесін ашуға болады екен. Кейіпкеріміз кедей, тұрмысы төмен.
өмірі құлшылықта өткен. Үстінде жыртық тоны бар, басында тері тымағы бар. Жалғыз, табиғатпен сырласады, алдағы күннен жақсылық күтеді. Оқушылар, ертегіні оқу барысында бірнеше кейіпкерлермен танысып, оларға өздеріңізше мінездеме берген боларсыздар. Ендеше келесі тапсырмамызда, мақал-мәтелдер мен тұрақты тіркестер арқылы кейіпкерлерді тауып көріңіздер. Тапсырма орындап болсаңыздар, жауап үлгісімен сәйкестендіріп көріңіздер. Кісіні киіміне қарап күтіп аласың, ақылына қарап шығарып саласың. Бұл жаманға байланысты айтылған мақал екен. Өтіріктің құйрығы бірақ тұтам. Қалай ойлайсыздар оқушылар? Бұл мақал арқылы біз кімді білдік? Бұл ханның анасы екен. Бір ханда 40 кісінің ақылы болады. Бұл мадан ханға байланысты. Біреуге ор қазба, өзің түсесің. Бұл арқылы біз ханның уәзірлері екенін білдік. Және ақылына көркі сай деп, меңді сұлуды айттық. Оқушылар, бүгінгі сабақта әдеби көркемдегіш құралдармен таныстыңыздар. Сондай-ақ, әдеби көркемдегіш құралдарды пайдаланып, ертегідегі табиғат көрінісін, оқиға орнын, кейіпкер бейнесін сипаттадыңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды, келесі білім әлемінде жүздескенше. Hello, dear students. Welcome to English lesson. Please prepare your copybooks and pens, because during the lesson you may take some notes. So, dear students, today we are going to discuss the difference between present simple and present continuous tenses. But before, let's do the revision task. Here you can see 6 lines. In each line, we have one extra word. Let's read the first line. Book, geography, chemistry and biology. What word is extra? That's right, it is a book, because other 3 words are school subjects. Number 2. Listen, read, write and bookshelf. Where is the extra word? That's right, it is a bookshelf, because other 3 words are classroom instructions. Line number 3. Paper, break, notebook and pencil. Which one is extra? That's right, the extra word is break, because it is a verb. Other 3 words are school supplies. Line number 4. Revise, ask, calculator, and study. The extra word is here, calculator, because other 3 words are classroom instructions. Number 5. Grammar, listening, mistake, writing. The extra word is mistake, because other 3 words are English skills. And the last line, rubber, ruler, map, music. Which one is the extra? You are right. The extra word is music, because other 3 words are school supplies. Moving on, students, please look at the picture. Who can you see?
That's right. You can see a girl. She's doing her activities. So today, during the lesson, we are going to know about Emma's everyday life and learn grammar with her. Dear students, during the listening, please pay attention to the tense and the main verb. Let's start. So, we use present simple tense to express permanent states. Permanent state means тұрақты жағдай. Example: Emma lives in a small town. Next, we also use present simple tense to express habits and routines. Habits and routines means күнделікті атқарылатын іс-әрекет және әдеттер. For example, she wakes up at 7 o'clock every morning. Or she takes the bus to school every day. Next, we use this tense to express habits, яғни әдеттер. Emma usually plays computer games in the afternoon. Next, we use present simple tense to express law of nature or general truths. For example, water boils at 100 degrees Celsius. Present simple шағын біз жалпы шындықты немесе табиғат заңдылығын сипаттағанда қолданамыз. Now it's time to talk about present continuous tense. We use present continuous tense to describe temporary situation. For example, these days Emma is studying really hard. Temporary situation means уақытша жағдай. We use present continuous tense to express actions taking place at or around the time of speaking. Present continuous шағын адам сөйлеп жатқан уақытта болып жатқан әрекетті сипаттау үшін қолданамыз. Мысалы, right now she is tidying her room. We use present continuous tense to express fixed arrangements in the near future. For example, Emma is sitting her final exams next week. Next, we use present continuous tense to express currently changing and developing situations. Жақын арада дамып жатқан немесе өзгеріп жатқан жағдайды сипаттау үшін қолданылады. For example, clothes are becoming more and more expensive these days. Dear students, let's remember the difference between two tenses again. So, we use present simple tense to express permanent states, habits and routines, and timetables. And we use present continuous tense to express actions happening now and actions happening around the time of speaking. Dear students, here you may take some notes. And below the table, you can see the time expressions used in two tenses. First, time expressions used with the present simple. Every hour, every day, every week, every month, every year. Or usually, always, often, every morning, every afternoon, every evening, every night. At noon, at night, in the morning, in the afternoon, in the evening, and so on. Next, time expressions used with the present continuous tense. Now, at the moment, these days, at present, today. Dear students, it's time for comprehension check. Here you can see the list of helping words. We call them adverbs of tenses. Your task is to listen to the sentences and identify if they are in the present simple tense or present continuous tense. Sentence number one. We are having an English lesson now. Is it in the present simple tense or present continuous tense? Very well. It is present continuous tense. Number two, I go to school every day. Which tense do we choose, present simple
or present continuous? That's right, present simple. I'm learning how to cook these days. This sentence is in the present continuous tense. Sentence number four. I usually play football on Saturdays. This is present simple tense because we use on Saturdays. Next sentence. I sometimes walk to school. Which tense will we choose? Present simple or present continuous? Well done, present simple tense. Sentence number six. I have piano lessons on Mondays. Present simple or present continuous? Well done, present simple tense. Next, I'm writing sentences at the moment. It is present continuous tense. And the last sentence. I never get up early on Sundays. This one is present simple tense. Dear students, let's do the next task. Here, you need to put the third person singular of the verbs into the right column by their pronunciation. Let's do the task together. Read, reads. Tidy, tidies. Do, does. Enjoy, enjoys. Walk, walks. Watch, watches. Have, has. Wake up, wakes up. Play, plays. Go, goes. Finish, finishes. Nice job, students. Let's get started. Here we will practice our grammar skills. Your task is to put the verbs in the brackets into the present simple or present continuous tenses. You have some time to do this task. If you are ready, let's check. Olan sometimes helps at the animal shelter after school. I know, he wants to become a vet. Why are you hurrying? I'm late. My bus leaves at 10 o'clock. Dina, what are you doing here? I'm waiting for Khairat. When do you play basketball? Every day. But today it is raining. Good job, students. Well, dear students, today we practiced our grammar skills. We tried to find out the difference between present simple and present continuous tense. I hope that you are doing well. Have a nice day. Goodbye. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы эргономика дегеніміз не? Бүгінгі сабақта интернетке тәуелділік ұғымын білесіз, интернетке тәуелді болмаудың жолдарымен танысасыз. Жақсы,
Жаңа сабағымызды бастамас бұрын, интернет дегеніміз не екен есімізге түсіріп көрейік. Интернет компьютерлік желілерді біріктіретін ауқымды желі. Коммуникация құралдары ғасырлар бойы дамып келе жатыр. Мысалы, газет 16-шы ғасырда, журнал 17-шы ғасырда, радио мен теледидар 20-шы ғасырда пайда болып, ақпарат саласын таңғалдырса, 21-шы ғасырда интернет пайда болды. Интернет 1969 жылы 1-ші қыркүйекте ақшта ойлап табылды. Ең алғашқы интернет желісі Арпанет деп аталды. Қазақстанда интернет 1994 жылдан бастап ене бастады. Ең алғашқы KZ домені енгізілді. Біз күнделікті қолданып жүрген интернеттің көптеген пайдасы көп. Мысалы, үйде отырып онлайн сабақ оқуға, онлайн сауда жасауға, қажетті ақпаратты тез әрі жылдам табуға, сонымен қатар адамдармен қарым-қатынас жасауға мүмкіндік береді. Бұл интернетті пайдаланудың пайдалы жақтары. Әлемде көптеген электрондық пошта тіркелген. Сол пошта арқылы күніне миллиардтаған электрондық хаттар келеді. Осы мәлімет арқылы әлемдегі қаншама адамдардың интернетке тәуелді екенін байқауға болады. Интернетке тәуелділік ұғымын алғаш рет 1995 жылы американдық психиатр Иван Голдберг енгізген болатын. Оның тұжырымдамасы бойынша интернетке тәуелділік пайдаланушының желіден дер кезінде өз еркімен шығып кете алмауы және оған қайта кіруге бүкіл ынтасының ауып тұруы сияқты психикалық бұзылу деп таныған. Біз интернетке тәуелділік қарсы шараларында қарастырғанымыз жөн. Мысалы, Google YouTube бейне көрсеткішінен интернетке қарсы тәуелділікті бастаған болатын. Мысалы, әркім өз профиліне кіріп, Time Watch батырмасын басу керек. Сол арқылы күніне қанша бейне қаралғанын көре алады. Бұл сол күнге жеткілікті деген мағынаны білдіреді. Одан кейін Facebook және Instagram әлеуметтік желілері бұл бастаманы қолдарына алды. Қазіргі уақытта суретте көріп тұрғаныңыздай, әлеуметтік желілерде белгілі бір уақыт шектелген. Интернетке тәуелділікті болдырмау үшін интернеттегі әлеуметтік желіден дос іздемеңіз. Досыңызды шынайы өмірден іздеуге тырысыңыз. Интернетте көп отыру зиян екен, есіңізде сақтаңыз. Оның орнына таза ауада демалыңыз. Интернеттегі әсіресе әлеуметтік желідегі уақытыңызды үнемі қадағалаңыз. Әлеуметтік желіге арнаған уақытыңызды таза ауада серуендеумен алмастырыңыз. Интернеттегі онлайн ойындардан бойыңызды аулақ ұстаңыз. Бос уақытыңызды көбірек кітап оқуға арнаңыз. Интернетті немесе әлеуметтік желіні пайдаланбас бұрын мына мәселелерді анықтап алыңыз. Бірінші, дәл осы сәтте интернетке немесе әлеуметтік желіге кіру сіз үшін қаншалықты маңызды. Екінші, тәуліктің қанша уақытын интернетке немесе әлеуметтік желіге жұмсайсыз. Үшінші, интернетті немесе әлеуметтік желіді қандай мақсатта пайдаланасыз. Төртінші, интернетке тәуелділік ұғымы сізге таныс па? Бесінші, дәл осы сәтте интернетке немесе әлеуметтік желіге кірудің орнына қандай пайдалы іс орындауға болады? Сіздерге қызықты ақпарат ұсынбақшымын. Халықаралық интернетсіз күн. Бұл 2000-ші жылдардың қаңтар айынан бастап басталған жоба болатын. Бұл күні адамдар барлық әлеуметтік желіден, компьютерден, интернеттен алыстап, өздерінің қалаған істерімен шұғылданады. Мысалы, бос уақыттарында шаңғы тебу, сурет салу, кітап оқу, отбасымен серуендеу және отбасы мүшелеріне тамақ жасауды үйрету. Келесі тапсырма. Сөздерді бас әріппен жазыңыз. Бұл тапсырмада кестеде
Бүгінгі сабаққа қатысты ұғым шығуы қажет. Кестеде берілген әріптер, яғни бірінші әріпті шығаратын болсақ, 2-де 4. Мысалы, ол 2 мен 4-тің қиылысы, яғни и әріпі шығып тұр. Келесі 5-де 2. 2-де 3. 5-де 5. 3-де 3. 5-де 2. 5-де 5. 2-де 3. Яғни бізде интернет сөзі шықты. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Тапсырманың оң жағында интернетке қатысты мәліметтер берілген. Осы мәліметтердің дұрыс немесе дұрыс емес екенін, сенеміз немесе сенбейміз екенін анықтауымыз қажет. Бірінші, 1, 2, 3, 4, 5, 6 сенімді құпия сөз. Ол дұрыс емес. Яғни, бірізділікпен жасалған құпия сөз болуы мүмкін емес. Екінші, хакер бұл компьютерлік жүйені бұзушы. Бұл дұрыс. Үшінші, антивирустық бағдарламаның қызметі компьютерге вирустардың кіруіне жол бермеу. Бұл дұрыс. Төртінші, лақапат сенің шын атың. Бұл дұрыс емес. Өйткені интернеттегі лақапат сенің шын атың болуы мүмкін емес. Бесінші, интернеттегі ақпараттың барлығы ақиқат. Я, бұл дұрыс емес. Өйткені интернеттегі барлық ақпарат ақиқат болуы мүмкін емес. Келесі тапсырма. Бұл тапсырмада адасқан әріптерден ақпаратпен жұмыс істеуге қатысты дұрыс сөздерді табайық. Бірінші, бұл жерде монитор сөзі. Келесі, желі сөзі. Келесі, сервер сөзі. Келесі, модем сөзі жасырылған болатын. Сабағымызды аяқтай келе, сіздермен бекіту сұрақтарына көшейік. Бірінші, интернет дегеніміз не? Компьютер құрылғыларының бірі, бүкіл әлемдік желі, эргономикаға қатысты ұғым. Дұрыс жауабы бүкіл әлемдік желі. Екінші сұрақ. Интернетке тәуелділік терминін кім және қай жылы енгізді? Ада Лавлейс 1985 жылы, Иван Голдберг 1995 жылы, Стив Джобс 1990 жылы. Дұрыс жауабы Иван Голдберг 1995 жылы. Үшінші сұрақ. Интернетпен жұмыс жасау үшін сізге керек компьютер модем, телефон, компьютер сканер, модем, компьютер модем, принтер. Дұрыс жауабы компьютер, модем, телефон. Төртінші сұрақ. Интернет қай жылдан бастап дамыды? 1994, 1969, 1949. Дұрыс жауабы 1969. Бесінші сұрақ. Модем дегеніміз не? Бағдарламаға сәйкес операцияларды орындауға арналған
компьютердің негізгі құрылғысы. Компьютер жадындағы мәтіндерді, бейнелерді экранда көрсететін құрылғы. Компьютерге телефон желісі және сымдар арқылы мәлімет алмасуға мүмкіндік беретін құрылғы. Дұрыс жауабы? Компьютерге телефон желісі және сымдар арқылы мәлімет алмасуға мүмкіндік беретін құрылғы. Алтыншы сұрақ. Интернетке тәуелділік дегеніміз жұмыс орнын дұрыс ұйымдастыру, әртүрлі машиналар, техникалық құралдар, желіден уақытында және ерікті түрде шыққысы келмеу және пайдаланушының желіге қайта кіруге деген ұмтылысы. Дұрыс жауабы? Желіден уақытында және ерікті түрде шыққысы келмеу, пайдаланушының желіге қайта кіруге деген ұмтылысы. Сонымен біз бүгінгі сабақта интернетке тәуелділік ұғымымен танысып, оған тәуелді болмау жолдарын қарастырдық. Келесі сабаққа дейін сау болыңыздар!